Балалар, бүгінгі математика сабағын мынау Қазақстанның әдемі жерлеріне саяхат жасаудан бастайықшы. Өйткені біз барлық пәннен Қазақстанға саяхат тарауын аяқтап жатырмыз. Солай ма, балалар? Иә. Ендеше еркін микрофон. Керемет балалар. Мына көрдіңіздер ғой. Мынау Санжар осы Түркістан қаласына барып Манағы керемет тарихи ескерткіштердің барлығын аралап, әсіресе мынау Қожа Ахмет Яссауи кесенесін үлкен тай қазанды көріп қайтқан екен. Әрі сол республикалық шахмат жарысынан екінші орынды иемденді. Құттықтап қояйық. Керемет, рахмет. Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы геометриялық мазмұндағы есептерді шығару. Саяхат туралы естеліктер. Енді бүгінгі сабағымыздың мақсаты тік төрт бұрыштың шаршының қабырғасы мен периметрін тауға берген есептерді талдау және шығару. Түсінікті ғой? Түсінікті. Ендеше барлығымыз кітабымыздың 52-53 бетін аша қояйық. Енді қараңыздаршы балалар, мына жерде Сырым мен Әлияда саяхатқа шықты. Олар да Нұрсұлтанға барды. Нұрсұлтанға барып Нұрсұлтанның әдемі жерлерін фотоға түсіріп алыпты. Бірінші, қандай фото тұр? Бәйтерек. Бәйтерек, дұрыс айтасың, бәйтерек. Осы бәйтерек сыртындағы фигура. Қандай фигура? Әмина? Қандай фигура? Бұл тік төрт бұрыш. Ал осы тік төрт бұрыштың периметрін табуға бола ма? Оның периметрін табуға болады. Себебі? Себебі оның қабырғаларын өлшеуге болады. Дұрыс айтасың, оның қабырғасын өлшеп периметрін табуға болады. Керемет, керемет. Жақсы. Тексерейік. Тексеріп қарайық. Дұрыс па? Иә. Дұрыс, керемет. Енді ары қарай. Келесі фигураны қарайық. Мынау балалар цирк болатын орын екен. Сіздерге кітаптарыңызда бар ғой, қарап отырыңыздар. Кім айтады? Тағы да, тағы да. Кім сөйлейді? Итимат сөйлейді ғой. Бұл сабақша орны метрі табуға болмайды. Болмайды. Неге? Себебі оның қабырғасы жоқ. Өте жақсы. Қабырғасы бар ма оның? Жоқ. Жоқ, өлшей алмаймыз ғой біздер. Керемет, Итимат. Отыра ғой. Балалар, тапсырманы өте жақсы орындадыңыздар. Енді мен сіздерге үйге тапсырма берген болатынмын. Үйге тапсырмаға өздеріңіз саяхат жасаған жерлердегі түскен фотоларыңды алып кел дегенмін. Ал балалар, барлығымыз түгелдей қолымызға суреттерімізді көрсетейікші үй тапсырмасын. Қайсы қарайық? Барлық оқушы үй тапсырмасын орындап келді. Тамаша. Қандай керемет балалар. Ал енді барлығымыз осы фотосуреттерімізді партаның үстіне қояйықшы. Енді мынадай сұрақ мен сіздерге балалар. Мынадай сұрақ. Балалар, осы фотосуреттердің ішінде периметрі бар фигуралар. Тұрып кетті ғой. Тамаша, тамаша, тамаша. Периметрі бар фигуралар. Қате жоқ. Жақсы, жақсы, тұра ғой, тұра ғой. Аха, керемет. Отыра қойыңдар, қате жоқ. Енді осы фотосуреттердің ішінде периметрі жоқ фигуралар. Тұрайық орнымыздан. Ой, қандай тамаша. Фигурасын таба аламыз ба бұның? Жоқ. Жоқ, себебі? Себебі оның қабырғалары жоқ. Тамаша жоқ. Керемет. Үй тапсырмасын өте жақсы орындап келген. Тамаша балалар, рахмет сіздерге. Келесі. Кеттік балалар. Енді дәптерімізді ашайық. Дәптерімізге қазір барлығымыз осы алдымызда тұрған фигураның периметрін табамыз. Жұппен жұмыс жасаймыз. Екі оқушы бір фигураны алады, периметрін тауып дәптерге жазады. Акрсик. Өлшейміз. Өлшей береміз.
Дұрыс а? А қабырғасы кеттік, А қабырғасы тең болады. Өлшедік пе? Аха. Көмектесеміз. Жұп болып жұмыстайсыздар, екеуден жұмыстайсыздар балалар. Аха, тамаша. Өлшей ғой тағы да. Тағы да өлшейміз. Аха. Өлшейміз. Аха. Тағы да өлшеп жібер, Ахмет өлшеп жібер. Аха. Қай топ болды? Қай жұп бірінші болды? Сантиметрі? Периметрі? Периметрі 104 сантиметрге тең. Айтам. Ұзындығы 30 сантиметр, ені 22 сантиметр. Керемет. Периметрі? Периметрі 104 сантиметрге тең. Тамаша, тамаша. Жақсы. Болды. Осы топтан, осы топтан. Мына Айлина мен Әбуді бағалай қояқшы. Қол белгісімен бағалай қойыңдар. Қол белгісімен бағалай қойыңдар. Қалай шықты? Керемет шықты. Өте жақсы. Рахмет. Енді ары қарай жұмыстаймыз. Ережені пайымда. Балалар бір геометриялық есептерді шығарған кезде міндетті түрде ережені білуіміз керек. Ереже білмесек, формуланы білмесек, есеп шықпайды. Ал қарай. Ережені пайымда. Қандай фигура? Шаршы. Ендеше шаршының периметрін табудың жеке ережесі. Ал айта қояйық. Шаршының бірінші формуланы сөйлете қояйық. Тағы да, Әмина. Шаршының периметрін табу үшін оның барлық қабырғасының ұзындығын қосамыз. Тамаша. Өте жақсы. Отыра қой. Келесі айтсыз айта қояйық. Тағы да, тағы да, тағы да. Екемат. Шаршының периметрін табу үшін А қабырғасын 4-ке көбейтеміз. Өте жақсы. Ал ары қарай біз жаңа сабақ. Ал қараңыздар. Міне. Осы тақырыпқа түсініп алуымыз керек балалар. Енді қарындаш балалар, бірінші периметр табайық шаршының. Жаңа кім айтты мынаны? Итимат. Енді жақсы. Осы фигураның периметрін таптық, да? Шаршының. Енді осы жерде біздер А қабырғасын табуымыз керек. А қабырғасын табу үшін мына формуладан А қабырғасын тауып алайықшы. А тең болады несіміз? Периметрдің көлемі. Қарапайым теңдеу. Теңдеу арқылы шығармадық. Қараш. Егер де оның қабырғасы белгісіз болса, периметрі беріліп тұрса, периметрді 4-ке бөлсеңіз болды. Ал дұрыстығын қарай. Дұрыс па? Да. Тамаша. Әрі қарай. Ережені пайымдайық. Тағы да. Төрт-төрттің периметрін табудың үш әдісіне дейік. Тағы да мына жерден айтайық. Али Сұлтан айтады ғой. Төрт-төрттің периметрін табу үшін оның барлық қабырғаларының ұзындығын қосамыз. Керемет. Өте жақсы. Келесі екінші әдісін айтады ғой. Екінші әдісін кім айтады? Тағы да. Тағы да, тағы да. Ахмет айтады ғой. Төрт-төрттің периметрін табу үшін оның А, В қабырғасын қосып 2-ке көбейтеміз. Өте керемет. Түсінген формулаға. Үшінші әдісін айта ғой. Үшінші әдісін айтып, дана айта ғой. Төрт бұрыштың периметрін табу үшін ұзындығын 2-ге көбейтіп, енін 2-ге көбейтіп, шыққан санды қосамыз. Немесе шыққан көбейтіндерді қосамыз. Тамаша. Керемет болды. Енді ары қарай. Осы формула арқылы біз тағы да төрт бұрыштың қабырғасын табамыз. Төрт бұрыштың сен балалар қабырғасын табамыз. Енді қарайдар балалар, төрт бұрыштың қабырғасын табу үшін міне қарайдар, төрт бұрыштың периметр тұр қасында. Тұр ма тұрған жоқ па? Тұр. Енді қарайдар балалар, төрт бұрыштың периметр тұр, жаңа айттыңыздар өздеріңіз, иә? Енді осы жерден А қабырғасын тауып аламыз. А қабырғасын табу үшін мына формула арқылы табамыз. Периметрді 2-ге бөліп, В қабырғасын азайтамыз. Енді кесінше, В қабырғасын табу үшін периметрді 2-ге бөліп, А қабырғасын азайтамыз. Қандай келгенде жүр? Көрдіңдер ма? Формула. Өзі мына формуладан шығып тұр. Сіздер ұмытпау үшін әдейі мен мына формуланы жазып қойдым. Мінекей, периметрі қабырғасы берілген жағдайда, оның екінші қабырғасы. Түсінді ма? Немесе, ары қарай жұмыстаймыз. Сен зерттеушісің. Егер де жаңа тақырыпқа түсінген оқушы, онда бұл міндетті түрде түсініп зерттеуші атанады. Ал кім зерттеуші болады? Қазір қараймыз. Бірінші. А қабырғасы 6 сантиметр, В қабырғасы 2 сантиметр, түп 4 бұрыштың периметрін табуымыз керек. Тағы да. Тағы да, тағы да. Айта қой, қалды жақсы. Мирас айта қой.
Şunu bugün şu 6'ı 2'ye kosup 2'ni kubitiyemiz. Sen 10'ı 6. Neşe? 16. Dırs o kalın. Tekserek. Dırs ba? Ya. Mina, Miras zerttevşi. Jaña taqırıp atsın. Bala, men taqtamay jumıs jağında bizge uaqt ketip qalat. Sondan urşidan tanayınşı esepti, ä? Ya. Kitaptagı nomer 4-nji sataqtan bastay qoyup. 4-nji sataqtan bastay qoyunda balalar. 4 satıp ba? Ya. Birinci 4-tin astın çıkarıp qarayıq balalar. Şarşı qavqalanın uzunluğu 90 cm. Taqtaya qarayıq onda, tek qana taqtaya qarayıq onda. Енді қандар шаршы қабырғалардың ұзындықтары 90 см. Периметр неше теңге? Шартты қарап айтып. Әмина, шартты айтшы. Мұндай есептер шығарып жүрміз біздер. Шарты. А тең болар 90 см периметрді табуымыз керек. Ап қарайық. Тексерейік. Дұрыс па? Иә. Отыра. Шешуі. Шешуі қалай айтады? Тағы да Алина тағы шешуі қалай айтады? Шешуі 9-ды 4-ке көбейтеміз де 16 36 сантиметр. Ал қарай. Дұрыс па? Иә. Жауабы. Енді балалар, әрі қарай біздер осы 4-ші шартарманың асын шығардық. Енді қараңыздар. Әсін есептер құпиясы, әсін текше тобы, бысын цилиндр тобы және ысын конус тобы орындайды. Ал ала қойыңдар. Топ жетекшілері келе қойыңдар. Маған көмектесе қойыңдар. Топ жетекшілері. Жайлап өздерінің үстерімен бастайсыңдар. Бірінші болған топ, балалар, аялының тобы, жауап беріп ол. Бастап кет. Периметр. Түсіндік балалар. Шаршының периметрі 38 сантиметр. А қабырғасын табуымыз керек. Шешу 12 бөлу 4 тең 8 сантиметр. Жауабы А қабырғасы тең 8 сантиметр. Мына есепке ұқсас, та? Кер есеп, та? Сосын. Жақсы. Жарайды. Келесеп түсінді ғой апа, бәрі түсінді ғой, дұрыс. Аялым отырақ. Келесі топ келе ғой. Аялымның тобын? Аха, аяқтарын қатам. Жарайды болды жауабы, жасалақ, жасалақ. А қабырғасы 5 сантиметр. Керемет, керемет. Үшінші топ Алинаға, сенде болында болды, иә? Жақсы, Алинаның тобы қоя ғой. Көмектесе ғой, бір оқушы көмектесе ғой, қалғандар отыра қойыңдар, балалар. Қалған досым болу керек, әбу көмектесе ғой. Майкына апара ғой. Мына аялының тобына барлығымыз мазақтар жасап жүрейік. Екі топ орнынан тұра қойды. Вот шаршы. Өте жақсы. Бағдаршам. Ал, бағдаршамды алайық қолымызға. Қандай сүйлем белгілеп жатырмыз балалар? Алинаның тобын мадақтап жатырмыз. Өте жақсы. Отыра қойыңдар балалар. Бүгінгі сабақтың формуласын қорытайық. Бүгінгі сабақтың формуласы тек қана астындағы формула. Кім маған қорытындылап айтады? Аялым. Төрт бұрыштың А ұзындығын табу үшін периметрді екіге бөліп, вегенін азайтамыз. Қандай керемет. Математикалық тілмен өте жақсы сөйлеп. Міне, бірінші топ жетістік баспалдағы. Екінші топ идеялар сәні себеді. Бүгінгі сабақтағы қандай әдістер болады? Үшінші топ, сіздер бес саусаққа бүгінгі саяхатқа арнап, алтын балыққа арнап тілек жазасыңдар. Келесі баспалдағы. Өте жақсы түсіндім. Керемет. Бүгінгі сабақта қандай әдістер ұнады? Маған есептер құпиясы ұнады. Тамаша. Астанамыз көркейе берсін. Барлығымыз тапсырғанын орындадық. Елімізде тек қана тыныштық болсын. Осындай білімді шәкірттер көп болсын деп бүгінгі сабағымды